мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев 2020 жылғы жылдауында аңсаған сәби бағдарламасын жариялап, экстракорпоралдық ұрықтандыруға квота санын 7 есеге көбейтіп, 7000-ға жеткізуді тапсырған. Бүгінде еліміздің 9 өңірінде 19 медициналық ұйым экстракорпоралдық ұрықтандыру қызметін ұсынады. Армысыздар, құрметті көрермендер, эфирде аңсаған сәби бағдарламасы. Бұл бағдарламаның мақсаты сәби сүй алмай жүрген жандарға дұрыс бағыт бағдар көрсету және үміт сыйлау. Бүгінгі бағдарламада біз эко және егіз жүктілік туралы айтатын боламыз. Осыған орай бүгін біздің студияда қонақта репродуктолог маман Айгерім Бақытқызы және Еңлік ханым мен Олжас мырза келіп отыр. Қош келдіңіздер. Жолдасымның қолдауы өте жоғары болды. Қорқынышта болды бір жағынан, енді уже дегіз болғаннан кейін жаңағы қауіптілігі жоғары болды. Бұл сәбилерді енді ұзақ күттім өзім. Бір қыздың бетіне қарап отырасыңдар ма деген әңгіме болды. Сол кейде эмбриондардың сапасы төмен болады. Біз қорқамыз, оны қатырып қойсақ, ертеңгі кезде ерімейді ма деп. Сондықтан амалсыздан кейде екеуін салып беруге болады. Айгерім Бақытқызы, алғашқы сұрақ енді өзіңізге. Сіздің тәжірибеңізде осы эко арқылы егіз жүктілік не болмаса, үшем босанып жатқандар қаншалықты көп, қанша процентін алады? Негізі экода онда жағдай болып тұрады, егіздерде туылады, үшемдерде туылады, бірақ бұл соншалықты жиі кездеспейтін нәрсе. Негізінде біз өзіміз бір бала, бір эмбрион жатыр ішіне тасымалдауды рұқсат етеміз, көбінде сондай бір эмбрион тасымалдаймыз. Енді біздің қолымыздан келмейтін нәрсе де болып атады, близнецы дейміз, орысша двойня дейміз, қазақша екеуде егіз деп аталады. Негізі егіздер бір эмбрион тасымалдап, ол бөлініп кеткен кезде бұл близнецы егіздер деп саналады, олардың жынысы бір болады, және де бір-бірінен ешқандай айырмашылығы болмайды. Егер де біз жатыр ішіне екі эмбрион тасымалдасақ, онда біз айтқандай мына кісілерде сияқты королевская двойня деп аталады. Бұл жақта жынысы әртүрлі, кішкене бір-біріне ұқсамас бала болады, бірақ бір жатарда өседі, бір мерзімде босанады. Болып жатады, бірақ көбінде әрине біз айтамыз, бір эмбрион неге десеңіз, қауіпті жағдай жүктілік кезінде 2-3 бала көтерген кезде көбейеді, жүктіліктің өзінің жүруі асқынып кетуі мүмкін. Түсінікті. Енді тағы да бағдарлама барысында өзіңізге сұрақтар қойылады, қазір еңілік өзіңе қойсам. Жалпы неше жыл бала көтере алмай жүрдіңіз, қашан шешім қабылдадыңыздар осы экоға барсақ ау деп? Негізінде мен қызыммен осы егіздерімнің аралығы 6 жыл. 3 жыл өткеннен кейін біз яғни қызыңызды сіз өзіңіз табиғи жолмен көтердіңіз. Табиғи жолмен босандым, бірақ 33 апта болып босанды. Одан кейінгі аралықта 3 жылдан кейін біз ойлана бастадық. Жоспарлай бастадыңыз. Неге бұл былай болып жатыр, неге бізде жүктілік болмай жатыр деп. Содан кейін дәрігерлерге қаралу кезінде бізде осындай бедеулік диагнозы қойылды. Содан кейін ары қарай қандай жолдардан өттіңіздер, қандай қиыншылықтардан өттіңіздер, неше рет осы экоға бардыңыздар? Қазір енді халық арасында да былай жалпы айтып атады ғой, экоға бір барғаннан болмайды екен, бір неше рет бару керек екен деп. Сіздер қандай жолдан өттіңіздер, қандай қиыншылықтардан? Негізінде медицинада 2 жылдан кейін бедеулік қойылады екен. Ол сөзді мен репродуктологтарға, гинекологтарға барғанда ол сөз маған өте бір ауыр тиді. Өйткені сіз бала өзіңіз босандыңыз. Өзім босанғаннан кейін ауыр тиді. Бастапқыда шынымды айтсам, қабылдай алмадым ол сөзді. Содан кейін 3 жыл өте бастаған кезде қайнатам марқұм болып кетті. Сол кісі бір қыздың бетіне қарап отырасыңдар ма деген әңгіме болды. Сол кісінің итермелеуімен, сол кісінің қолдауымен репродуктологтарға бардық. Ол кісілер әртүрлі диагностикалық, әртүрлі анализдер тапсыру арқылы бізді экоға дайындады. Бірінші мәрте дайындады, бірінші жасағаннан болды. Бірінші мүмкіншіліктен бірден осы екі өтеңізді көтеріп кеттіңіз, болды. Енді айтыңызшы, егіз екен, енді бірінші рет біз ХГЧ-дан көре алмаймыз, тесттен көре алмаймыз, УЗИ-дан көргенде қандай әсерде болдыңыз? Әрине
қатты қуандым. Өйткені біз егіншіліктілік негізінде тұқым қалау барысында болады. А бізде бұл екі болғаннан кейін біз қуандық. Жолдасым екеміз қатты қуандық. Алғашқыда екі қыз еді, кейіннен ол дегенде, одан ары төбеміз көтерілгенде қатты қуандық. Енді бұл егіз жалпы Айгерім Бақытқызы, егіз енді салып, егіз бірден көтеріп, егіз 9 ай 9 күн дегенде топ еткізіп босана қалса өте жақсы, е? Бірақ көп жағдайда ондай болмайды ғой. Қандай қиыншылықтардан өтеді, қандай асқынулар бар, жалпы егіз көтерген келіншектер қандай ауыртпашылықтан өтеді? Негізі жатырдың өзінің көлемі бар берілген. Ол одан артық тартылып созыла алмайды. Енді екі бала құрсақта болғаннан кейін олар салмағы да үлкен болады. Жатырдың ішінде алатын орны да көбейеді. Өздерін плодный пузырь деп айтамыз, околоплодный воды, ол да бар салмақ беретін. Баланың орны бар, соның барлығы өседі, дамиды. Жатырдың өзінің бір кезені болады, тоқтайым деген кезде. Сол кезде жатырдан олы шығару керек, дүниеге келу керек балаларды. Сондықтан егіз көтерген кезде жатыр уақыттан ерте босануға дайындалады. Жақсы ол 35 аптадан асып болса, босанса, неге десең, 35 аптада адамда өкпесі дамиды. Егер 35 аптаға жетпей қалса, өкпесі дамымай, көптеген ауруларға бала шалдығы мүмкін. Екіншіден, егер әйел адамда өзінде бір аурулар болса, созылмалы, ол барлығы асқынады. Жүктілік иммунитетті төмендетеді. Ал екі бала болған кезде одан сайын әйелге қиын болады. Неге десең, қан айналысымы да өзгереді, нагрузка үлкен болады, жүрекке де, бүйрекке де, бауырға да, бұның барлығы әйелге үлкен әсер көрсетеді. Дұрыс айтасыз, мен сізді толықтай қолдаймын. Осы маман ретінде қосарым, әсіресе осы егіз туған, ерте туылып қалған бөпелердің ауытқушылықтары, денсаулықтарына кінәрат көп болады, иә. Әсіресе на көз жағынан кінәрат болады, құлақ жағынан, есту қабілет жағынан. Және қазір ДЦП дейміз, иә, на егіз ерте туып қалған балалардың осы жағынан процент біраз көбірек болады. Себебі уақытына келіп жетілмеген, уақытына келіп өз уақытында босанбағаннан кейін балалар сондай аурушаң болып туылады, солай емес пе? Енді Олжас мырза, өзіңізге сұрақ. Сіздің өзіңіз, сізде болашақта егіз болады дегенде сізде қандай сезім болды? Енді басында өзімде ойламадым осында егіз болады деп. Уже жаңа тексеріс барсын кезінде, жаңа УЗИ-дан көрген кезде, мысалы егіз болды деген кезде, енді уже шынайы қуаныш сезім болды өзімде. Қорқынышта болған шығар? Қорқынышта болды, бір жағынан енді уже егіз болғаннан кейін жаңағы қауіптілігі жоғары болды. Бұл сәбилерді енді ұзақ күттім өзім, мысалы енді өзім еркек болғаннан кейін, мысалы ер адам болғаннан кейін енді артынан мұра қалғанымды жақсы көреді ғой негізі. Иә. Сол ұл бала болса екен деп басында ойлайтын. Арман ішіңізде болды? Арман болды. Енді әкемнің де арманы болды. Артынан жаңағы мұрагер қалу керек деп. Семьяда өзіңіз жалғыз ұлсыз ба? Жоқ, біз негізі өзім отбасымда негізі 5 ағайындымыз. 2 қыз, 3 ұл. Бүкіл әлем бойынша соңғы 30 жылда егіз жүктіліктің саны 3 есеге артқан. Бұл көрсеткішке ғылымның да ықпалы зор. Бүгінде дүниеге келген әрбір 42-ші сәби егіздің сыңары болып саналады. Демографиялық статистика бойынша егіз жүктіліктің 80% Азия мен Африканың үлесінде екен. Ал Қазақстанда орта есеппен жылына 3000-нан астам егіздер дүние есігін ашады. Айгүл ханым, сіз жүкті болғанда жаңағы екодан бірінші мүмкіншілігінен көтеріп кетіп жатқаннан кейін сіздің отбасыңыз сізге қандай қолдау көрсетті? Жұбайыңыз, ата-енеңіз, туыстарыңыздан қандай қолдау көрдіңіз? Себебі бұны қойып отырған себебім, бізде әртүрлі пациенттер болады. Кейбіреуіне жақсы қолдау көрсетіліп жатады, кейбіреуі жалғыздықты, өзінің бір дәрменсіздігін сезініп, бір стресқа кіріп, сондай бір ауыр этаптардан өтетін пациенттеріміз де болады біздің кейде. Сізде қалай өтті осы егіз жүктілік? Жоқ, менде ондай егіз жүктілік екен бірден УЗИ-дан көрсеткенде біз бірден ата-аналарымызға жібердік, ол кісілер де қолдады.
жолдасымның қолдауы өте үлкен болды, себебі өзі гинеколог маманы болғаннан кейін, біріншіден барлық нәрсені түсінеді. Екі жүктілік болғаннан кейін оның арғы жағының қандай екенін түсінеді. Жолдасымның қолдауы өте, өте жоғары болды. Енді қуанышымызда шынымен де шек болған жоқ. Бір баламыз үшеу болып жатса, кім қорғайды? Әрине, әрине, дұрыс айтасыз. Енді сіз қандай срокта дүниеге келді балаларыңыз? Қандай мерзімде босандыңыз? Себебі айтып өттіңіз ғой жаңа, қызымды 33 аптада ерте босанып қалдым деп. А егіздерді қандай аптада босандыңыз? Я, үлкен қызым 33 аптада босандым, кейін егіздерімді 34 апта болған кезде босандым. Многоплодной называется беременность, при которой одновременно развивается два или большее число плодов и составляет 1-2% от общего количества родов. На многоплодные роды приходится 10-14% от всей перинатальной смертности, что в 5-10 раз выше, чем при одноплодной беременности. Многоплодная беременность происходит примерно в одной из 60 беременностей. Чаще встречается с возрастом или при лечении бесплодия. Әрине, бұл әйгерім бақытқызы мені қолдайды деп ойлаймын. 34 апта, 35 апта бұл егіз көтеріп жүрген аналар үшін бұл өте жақсы мерзім. Себеп жаңа айтып өтті, балалардың өкпесі ашылып, өзі демалатын жағдайға келіп, көп деген мүшелері дамып, өмір сүріп кету қабілеті жоғары болады, солай емес пе? Әйгерім бақытқызы, енді бізде қазір тәжірибеде өзіңіз көріп жүрсіз, барлығымызда ондай пациент бар, бүкіл репродуктологта ондай пациенттер бар. Осы егіз саламыз, ой, егіз болды деп бәріміз қуанамыз. Содан қандай да бір сұраққа келген кезде егіз балаларымызды жоғалтып алып жатамыз. Бұл шындық, бұл күнде болып жатқан жағдай. Соған сіз не айтар едіңіз осы егіз баланы? Енді барлығы Алматыда емес қой пациенттер, көбі ауылға кетіп қалады. Енді о жақта кейбір жерлерде гинеколог врач та болмай, жаңағы сол жердің акушеркалар ол кісілерге қарап жатып, сөйтіп жазып жатады ғой енді бізге хат. Мына жерде врач жоқ екен деп. Сондай жағдайда енді жалпы сіз егіз жүктілік, егіз бала көтеріп жүрген болашақ аналарға қазіргі таңда медицина жағынан қандай не істеуге болады өзінің жүктілігін тым болмаса жаңағындай 34-35 аптаға жеткізу үшін қандай қазіргі таңда көмектеріңіз бар? Енді біз көбінде айтып өткендей бір эмбрион тасымалдауға рұқсат береміз, айтамыз, түсіндіреміз. Бірақ енді бізде де кейде қолымыз байлаулы болады. Кейде эмбриондардың сапасы төмен болады. Біз қорқамыз, оны қатырып қойсақ, ертеңгі кезде ерімейді ма деп. Сондықтан амалсыздан кейде екеуін салып беруге болады. Бірақ көбінде бір эмбрион тасымалдайды деп отбасына да, әйелге де түсіндіреміз. Егер осындай жағдай болса, өздері медиктер болса, врач болса, түсінетін адамдар болса, қалада тұратын адамдар болса, оларға кішкене жеңіл. Ең басты әйелге өз денсаулығына жақсы қарауға тиіс. Енді отбасы да үлкен қолдау беру тиіс. Екіншіден жақсы мекемеге учетқа тұру керек. Егер де білікті маман оны алып жүретін болса, көбінде әйелдер осы біз айтып отқан 34-35 аптаға жетіп қалады. Егер де бұл ауылды жер болса, немесе экодан кейін жүктілікті алып жүре алмайтын дәрігер болса, поддержка, гормональный поддержка деп айтамыз, оны дұрыс бермей жатса, әрине уақыттан ерте туып қалуы мүмкін. Бұл кезде немесе ертеңгі кезде бала көп ақау болады, өмірі оның бұзылады, немесе сіз айтқандай өлі туы да мүмкін бар. Бұл өте үлкен стресс алады әйел. Сондықтан біз оны біле отырып айтамыз. Иә, дұрыс айтасыз. Және мен маман ретінде тағы да бір айта кететінім, егіз бала көтеріп жүрген келіншектерге, мен енді өзім алыстан келеді ғой көп пациенттер, көбі оңтүстік, солтүстік, батыс, шығыстан келеді. Сонда енді ақылымызды айтып жүреміз, 8 аптаға дейін, 6 аптаға дейін өзіміз қараймыз да, әрі қарай өздері жергілікті жеріне қайтады. Сол кезде айтып жүреміз, 13-14 аптадан асқаннан кейін жатырларыңыздың размерін, жатыр мойнының размерін УЗИ арқылы тексеріп отырыңыздар деп. Егер де жатыр мойнының қысқарып бара жатса, жатыр мойны 3 сантиметрден азайып бара жатқан жағдай болатын болса, онда бірден қазір песарий деп атаймыз, сондайды салып жатады. Енді ол Қазақстанның барлық жерінде бар, ол Қазақстанның барлық акушер гинекологтар оны жақсы біледі. Әсіресе егіз жүкті, егіз бала көтеріп жүрген, үшем көтеріп жүргендер осы жаңағы жүктілік мерзімі өсе бастағанда екі аптада бір, үш аптада бір
жанағы размерін, өлшемін, шейканын, жатырмойын өлшемін көріп отырады. Ол қысқарып бар жатқан жағдай, тіпті қысқармаған жағдайдың өзінде, қазір жанағы писариді салып қойса болады. Сол, бұл дегеніміз қазір өте үлкен көмек жүкті келіншектер үшін, себебі жаңағындай 30 аптадан асырғанға үлкен көмегін тиеді осы писарий, рас қой. Наркоз беріп қазір көп одан кетіп жатыр. Қазір өте ауыртпайтын, ешқандай нені қаламайтын 5-6 минуттық жұмыс жаңағы жатыр мойнына писарийді салып қойса, келіншек те жаңа 30-35 аптасына жетуге дейін барады, және дәрігер де біраз тыныш жүреді. Әрине, бұл салып қойып жүре беру деген сөз емес. Қайта врачына барып, тексертіп, жатыр мойын тексертіп отырады. Бұны біз айтып отырған себебіміз, бүгінгі бағдарламаның да негізгі мақсаты жалпы егіз, экода егіз салу онша жақсы кейде нәтижеге жеткізе бермейді. Себебі егізді көтеруін көтергенмен көп жағдайда егіздер уақытына жетпей туып қалып жатады. Бұл дегеніміз жаңағы 500 граммдық балалар, 600 граммдық балалар, 700 граммдық балалар. Әрине, табиғат Алла Тағала 3 килограммдық, 2,5 килограммдық баланы туу керек деп берсе, 500-дік, 600-700-дік граммдық балалардың өмір сүру қабілеті, әрі қарай денсаулығы өте нашар болуы мүмкін. Жаңағы түбінде кейде болып жатады, жаңағы мүгедектікке әкеліп жатады. Әсіресе мына көз, құлақ жағынан, ДЦП жағынан, иә. Сондай болмас үшін қазір жалпы Қазақстан бойынша экоклиникаларда барлығының айтып жатқаны, Қазақстан акушер-гинекологтарының репродуктологтардан сұрап жатқаны, репродуктолог мырзалар, ханымдар, бір-бір эмбрионнан ғана салыңыздаршы. Себебі егіз балалардың жаңа қиыншылықтары өте көп. Инвалид мүгедек балалардың саны артып кетуі мүмкін, және жоғалтып алу, шетінеп кетуі, ол өз алдына, енді көз алдына баласы туылып 600 граммдық, 500 граммдық, 700 грамм баланы жоғалтып алып жатса, бұл көптен күткен баласынан айырылып қалған ата-ана үшін өте ауыр, өте ауыр, бұл өте стресс, депрессияға кіріп кетеді ата-аналар. Сондықтан бізде келгенде приемда салар кезде айтамыз, давайте бір баладан, ой, бір эмбрионнан салайық деп. Әрине, әртүрлі жағдай болады, жаңағы сіз айтқандағыдай. Эмбрионның сапасына қараймыз. Мүмкін ол кісіде 5-ші рет подсадка болып жатқан шығар, иә. Одан кейін аяйсын, уже 5-ші рет келіп отырмын, 6-ші рет келіп отырмын, екеу салыңызшы деп сұрағанда, әрине, олар оның бәрі есептелінеді. Еңіл ханым, Олжас мырза, міне бөпелеріңіз әдем, өте бөпе, Құдай берген әдем бөпелеріңіз. Міне есімдерін айтасыздар ма, қаншай болды жалпы қазір? Жалпы біз негіздерге қазір 9 ай болдық. Есімдері Қайсар, Іңкәр. Қайсар, Іңкәр. Жалпы егіз бағу қалай, бір баладан кейін ауыр емес па? Егіз баланы бағу. Кейде бір баланың өзіне шаршап қалып жатамыз. Жоқ, енді Алла Тағала өзі бергеннен кейін сумен қосымша күште береді ғой. Жеңілдігімен береді. Ондай бір қиналып жатқан жоқпын. Қосымша көмек күшілерім де жоқ. Осы жолдасымның, мына кішкентай қызымның қолдауымен өсіп жатырмын. Олжас мырза, сіз енді таңертеңнен кешке дейін өзіміздің коллегасыз ғой. Таңертеңнен кешке дейін жұмыстасыз, роддомда істеймін деп жатсыз. Мына балаларды кешке келгенде көмектесіп, қарасып, сондай көмегіңіз бар ма келіншегіңізге? Не, кешке жұмыстан келген кезде, жұмыс уақыты біткен кезде енді жұбайыма кішкене көмектесіп, бір жағынан шығып қарасып. Иә, қарасып. Жұмыстан келген кезде осы балаларды көргенде шаршағанды ұмытасыз. Күліп. Дұрыс айтасыз. Енді құрметті көрермендер, өздеріңіз көріп отырсыздар, бүгін бізде қонақта осындай тәтті-тәтті егіз бүлдіршіндер, олардың апайы келіп отыр, Олжас мырзаның отбасымен келіп отыр. Сіздерге енді тілеріміз, осы балаларыңыз үлкен азамат болсын, еліміздің қалаулы бір үлкен атқамінер азаматы мен азаматшасы болсын. Сіздерге осы балалардың рахатын көріп, денсаулықтарыңыз мықты болып, аман есен жүре беріңіздер, артынан тағы іні қарындастар ере берсін деп тілеймін.
Осымен бүгінгі бағдарламамыз аяқталды. Сіздермен бірге болған Аңсаған сәби бағдарламасы келесіде кездескенше, сау болыңыздар.